Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы текстуралық карталар. Мақсаты текстуралық карталарды қарастыру. Макс ортасындағы текстураның ең көп қолданылатын типі растрлық карта болып табылады. Растрлық карталар қатты немесе лазерлік дискіде графиктік форматтардың бірінде сақталған бейнелеу файлын береді. Макс қазіргі кездегі графиктік форматтардың ең көп тарағандарының барлығын дерлік қолдайды. Бұл форматтарды стайлс кадрларына жалпырақ бөлу бар болып табылады. Мысалы, GIF, TGA, немесе TIFF және Animated. Не бір файлмен, не нөмірленген файлдар жиынтығымен берілген ағындық қозғалыстағы тізбектер. Олардың кез келгенінің негізгі сипаттамасы болып, resolution, горизонтал немесе вертикаль бойынша өлшемі және color depth картаны құру кезінде қолданылған бозғылт түс немесе түстер градациясының саны табылады. Компьютерлік сурет салудың кең жиынтығын қолданып, планшеттік немесе қол сканерлерінің көмегімен иллюстрацияларды және фотосуреттерді сканерлеп, стол үсті видео өңдеушісі жүйесін қолданып, тұтас видео тізбектерді және жеке кадрларды қамтып, текстуралық картаны құруға болады. 3D Max-та материалдардың әртүрлі типтері қолданылады. Материалдардың толық тізімін стандарт түймесіне басып алуға болады. Олардың тізімі төменде келтірілген. Advanced Slicing Override, Architectural, Blend, Composite, Double-Sided, Ink and Paint, Lightscape, MTL, Matte, Мопе, Мульти, Саб Обжект, Райтрейс, Шел Материал, Шелек, Стандарт, Топ, Боттом. 3D Max-та карталардың 30-дан астам әртүрлі типін қолдануға болады. Әр тип үшін өз батырмалары бар. Бірақ үш координатлар, шум және уақыт бүктемесі карталардың барлық тип үшін жалпы болып табылады. Координатлар бүктемесі картаны текстура және environment сияқты қолдану әдісін таңдауға мүмкіндік береді. Бірінші жағдайда объектін жылжытқанда карта онымен бірге жылжиды. Екінші жағдайда карта глобальды координаттарға қатысты бекітілген және объектін қозғалтқанда жылжымайды. Процедуралық карталар растрлық карталардың альтернативасы болып табылады. Процедуралық карталардың негізгі типтері градиент, үш түс арасында баппен ауысуды құрады. Әрбір түс орнына текстура картасын беруге болады. Сипаты биіктігімен өзгеретін ландшафт материалын құрғанда өте ыңғайлы. Градиент картасының параметрлері аралас үш түсті және әр түске сәйкес үш картаны анықтауға мүмкіндік береді. Екі түстің орны калория композишн есептеушімен анықталады. Градиент типі сызықты және радиальды болуы мүмкін. Градиент рамп қосымша баптамалар ұсынатын градиент текстурасының жақсартылған нұсқасы. Мысалы, фантастикалық аспан материалын құрғанда қолданылады. Суил әртүрлі өрнектерді құруға жақсы келеді. Чекер шахматтық сияқты ақ-қара алаңды қалыптастырады. Түсті өзгерту, текстуралық тор және шекаралардың боялу мүмкіндіктері бар болады.
нойз материалға біртексіздік және хаостылық элементтерін енгізуге мүмкіндік беретін кездейсоқ қалыптасатын процедуралық карта. Waves. Суды имитациялайтын процедуралық карта. Су бетінде кездейсоқ суретті құру үшін қолданылады. Карталардың басқа типтері. Combustion. Карта ретінде жану эффектісін қолдануға мүмкіндік береді. Картаның бұл типі сіздің компьютеріңізде тек дискриттің Combustion бағдарламасы орнатылса ғана жұмыс жасайды. Композит. Альфа каналын қолданып, бірнеше картаны біреуге біріктіреді. Фалов. Түссіздік картасы ретінде қолданушын бейненің бос түсінің түрлерін баптауға мүмкіндік береді. Мэблі. Мрамор текстураны имитациялайды. Түсті қалыңдықты және мрамор сызықтарының санын анықтауға болады. Маск. Маска картаны және базалық картаны анықтауға мүмкіндік береді. Масканың қара облыстары базалық картаны жасырады. Микс. Маска немесе араластыру сызығы негізінде екі картаны араластыруға мүмкіндік береді. Пөлі мебл. Күрделі мрамор. Мебілі картасының күрделендірілген аналогы болып табылады. Планет. Аралдар, континенттер және мұхиттар қатынастарын анықтай отырып, планета бетін имитациялауға мүмкіндік береді. RGB Multiply Mix тәрізді екі картаны араластыруға мүмкіндік береді, бірақ түстер мәні мұнда көбейіп кетеді. Соның арқасында әр картаның қанықтылығы сақталады. RGB тинт картаның түстік каналдарын өзгертуге мүмкіндік береді. Smoke фрактал алгоритмі негізінде түтінді имитациялауға мүмкіндік береді. Spacely кездейсоқ орналастыра отырып, объект бетінде дақтарды имитациялайды. Split бетте шашыраған бояу эффектісін береді. Стусо қима көмегімен құрылған бетті оған кезде соқтырды әртүрлі жиырмалар сала отырып имитациялайды. Тайлс кірпіш текстураларын құруға жақсы келеді. Жеті жасақтама нұсқасының баптамасын таңдауға немесе параметрлерді қолмен анықтауға болады. Vertex color объект төбелерін түсін көрінетіне дейді. Вуд ағаштық бетті имитациялайды. Әр түрлі параметрлерді баптауға мүмкіндік береді. Талшық қалыңдығы, радиальды шу және өстік шу сол сияқты талшық түсімен картасын. Дент объект бетіне ойыстар мен дөңестерді салуға ыңғайлы механизм. Целлюлар өз құрылымында яшықтары бар. Крокодил терісі, пенопласт және тағы басқа материалдарды имитациялауға қолайлы. Патикалар және патикал эмбола бөліктер жүйесімен жұмыс жасауға арналған. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.